Карточканы тіркеу үшін алдымен Пиндуодуо сайтына кіріп, «Мой профиль» бөліміне өтеміз. Осы жазудың үстінен басып кіреміз. Так, бұл жерге карточкаңыздың сыртындағы номерді толық жазып шығасыз. Қызыл кнопканы басамыз. Бірінші жолға карточканың сыртындағы атыңызды толық жазып шығасыз, үлкен әріптермен, ағылшынша. Екінші жолға карточканың мерзімін жазасыз. Оң жақ жоғарыдағы жазудың үстін басамыз. Үшіншісіне карточканың артындағы үш кодымызды жазамыз. Қызылды басып сақтаймыз. Бұл жерге алты сандық пароль жазасыз, өзіңіз ұмытпайтындай. Мысалы, туған күніңіз, айыңызды жазып қойсаңыз болады. Тағы да қайталап жазамыз екінші рет. Болды, карточкаңыз тіркелді. Осылай шығады. Назадты басып шығып кете берсеңіз болады.